Саламатсыздар. Хабар 24 арнасында орай болжамы. Алдағы метео құбылыстар мен Әсел Палаева таныстырамын. Сондай хабарымыздың бүгінгі санында қатты су туралы әңгімелейміз. Жері Қуан аудандарда шаруашылығын жүргізіп отырған көрермендер үшін қызық болар мәліметке бірер минуттардан соң тоқталамыз. Ал қазір 22-ші маусымдағы еліміздің синоптикалық картасына назар аударайық. Сонымен бейсенбіде солтүстік Қазақстанда антициклонның әсерінен сынап бағаны жоғары өрлей бастайды. Жауын шашын түспейт, аспан бұлттан арылып, күннің қызуы ауа температурасын арттырады. Көкшетауда күндіз плюс 24, жаңбыр жаумайды. Қостанайда 26 градус нөлден жоғары. Петропавлда тал түсте плюс 25 градус, жаңбыр сіркірейді. Бір айта кетерлігі, мұнда маусым айында жауын шашының түсуі қалыпты құбылыс. Ел батысының басым бөлігі циклонның жылы әрі құрғақ секторына тап болады. Өңірде көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы маусым айындағы қалыпты көрсеткіштерге сәйкес келеді. Тек аймақтың солтүстік батыс аудандарында суық фронталдық жүйенің салдарынан күн күркіреп жаңбыр жауады. Желдің екпіні күшейеді. Өңірдің метео жағдайына тоқталатын болсақ, Ақтөбеде 31 градус нөлден жоғары. Орал тұрғындары аптап ыстықтан зардап шекпейді, өйткені мұнда түстен кейін жаңбыр жауады. Күндіз 27 градус жылы. Атырауда ауа температурасы 32 градусқа дейін көтеріледі. Ақтауда ара-тұра жаңбыр жауады, плюс 26. Республика оңтүстігінде бұрынғысынша күн қатты ыстық. Орташа ауа температурасы маусым айындағы қалыпты деңгейден 2-3 градусқа жоғары. Өңірдің батысында жылжып бара жатқан атмосфералық фронттың салдарынан жаңбыр себелейді. Қызылордада күндіз сынап бағаны 33 градусқа дейін көтеріледі. Шымкентте әдеттегідей аптап ыстық болады, плюс 36. Таразда көшпелі бұлт шығады, 35 градус ыстық. Талдықорғанда да ауа температурасы жоғары болып отыр, мұнда плюс 36 градус. Дегенмен мұны рекордтық көрсеткішке жатқызуға болмайды, ал температуралық абсолют Абу-Даби әмірлігіндегі Лива шыратында тіркелген екен. Бұл жерде жақында ғана ауа температурасы 50 градус ыстықты көрсеткен. Мемлекет шығысында атмосфералық қысым жоғарылайды, тек солтүстік аудандарда фронталдық бөліктердің салдарынан аспанды бұлт қаптайды. Бірақ бұл ауаның орташа температурасының қалыпты деңгейден жоғары болуына еш кедергі келтірмейді. Өскеменде плюс 34, күні бойы жауған жаңбыр ыстықтың сәл де болса бетін қайтарады. Семейде 36 градус ыстық, күн күркіреп нөсер жаңбыр жаууы мүмкін. Павлодарда да күн жаңбырлы, 31 градус нөлден жоғары. Орталық Қазақстандағы синоптикалық жағдай антициклонға тәуелді болмақ. Соның нәтижесінде өңірде шуақты, құрғақ әрі қолайлы күн райы орнығады. Жезқазғанда ауа температурасы плюс 31 градусқа дейін жоғарылайды. Қарағандыда көшпелі бұлт шығады, 28 градус нөлден жоғары. Айтпақшы, ақпарат ыстық күндерге қарағанда салқын кезде жақсы қабылданады деген пікір бар. Тәжірибе барысы көрсеткендей, адамдар өздеріне қолайлы температуралық режимде берілген тапсырманы қиналмай орындап шығады екен. Алматыда ауа райы күрт құбылмаса да тұрғындардың температуралық ерекшеліктерге тез бейімделетініне сенеміз. Мұнда түнде плюс 24, күндіз 33 градус ыстық. Солтүстіктен соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метрге дейін жетеді. Атмосфералық қысым сынап бағанының 684 миллиметріне тең. Елордада көшпелі бұлт шығады, солтүстік батыстан секундына 7 метрге дейін жылдамдықпен жел соғады. Бұл күні де жауын шашын түспейді. Атмосфералық қысым сынап бағанының 726 миллиметріне тең. Сонымен ғалымдардың қатты суды ойлап табуына құрғақшылық ықпал еткені анық. Бұл ерекше полимер әдеттегі суды алмастырып, қажетті ылғалдылықты сақтап тұрады. Оның түйіршіктері топырақтан шайылып кетпейді, сол себепті оның әсері 10 жылға дейін жойылмайды. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын!